Шымкентте полицейлер жанармай құю бекетіне қарақшылық шабуыл жасаған күдіктіні ұстады. Түнгі сағат 3:30 шамасында жанармай бекетінің қызметкері Абай аудандық полиция бөліміне телефон соғып, шабуыл туралы хабарлаған. Айтуынша, оны бетперде киген ер адам пышақпен қорқытып ақша талап еткен. Алайда кассада ақша болмағандықтан ол еш нәрсе алмастан қашып кеткен. Аталмыш фактіні полицейлер қарақшылық бабы бойынша тіркеді. Полиция екі апта бойы шабуылдаушыны анықтау және оны ұстаумен айналысты. Нәтижесінде жанармай құю бекетіне шабуыл жасаған жергілікті тұрғын Шымкент аумағында ұсталды. Ол бұрын террористік экстремистік әрекетті ұйымдастырған үшін сотталып 8 жыл жазасын өтеген азамат болып шықты. Ер адам қамауда, оған қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Полицейлер Кентаудағы көлік жөндеу шеберханасының қызметкерінен қару-жарақ пен оқ-дәрілер тәркіледі. Жедел-іздестіру іс-шаралары барысында ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жұмыс орнында атыс қаруын, оқ-дәрі мен жарылғыш заттарды сақтаған Кентау қаласының тұрғынын анықтады. Тінту кезінде автокөлік жөндеу шеберханасынан 2 аңшы мылтығы, 2 травматикалық тапанша, әртүрлі қару түрлерінен алған 35 патрон, 1,5 келі оқ-дәрі ұнтағы, F1 гранатасы және жарылғыш зат тәркіленді. Ер адам көлікке арқан байлап мұз үстінде сырғанаған, ал дәл сол сәттің видеосы полицейлердің қолына түсті. Жүргізушіні табу қиынға соқпат, ережені сақтамаған үшін оған 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл шамамен 16 000 теңге. Полицейлер көлікті куәліксіз басқарған жүргізушіні жауапқа тартты. Түлкібас ауданына қарасты ауылдың көшелерінің бірінде патрульдік полиция қызметкерлері жергілікті тұрғынның көлігін тоқтатты. Тексеру барысында Лада Гранта жүргізушісі көлік құралдарын басқару құқығынан айырылғанына қарамастан рөлге отырған анықталды. Құқықтық тәртіп іс-шарасы өткізілу кезінде Лада Гранта автокөлігі тоқтатылып, жүргізуші мырза 2021 жылы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 608 бабының бірінші тармақшасымен автокөлік басқару құқығынан айырылғандығы анықталып, әкімшілік құқық бұзу туралы кодекстің 612 бабының үшінші тармақшасымен хаттама толтырылып, Түлкібас аудандық сотымен 10 тәулік мерзімге қамаққа алынды. Шымкентте 5 жасар бала терезеден құлап кетті. Қайғылы оқиға 18 қаңтарда Самал 3 шағын ауданында Ізгілік көшесінің бойында болған. Үлкендердің қарауынсыз қалған ол 2 қабатты жеке тұрғын үйдің 2 қабатынан 3 метр биіктіктен құлап кеткен. Ол жабық бас миының жарақаты, желке аймағының жарақаты алдын ала диагнозымен қалалық балалар ауруханасына жатқызылған. Бала аутизм диагнозымен есепте тұрады. Қазіргі уақытта баланың жағдайы орташа. 6 шетелдік көші-қон заңнамасын бұзған үшін елден шығарылды. Арнайы өткізілген рейдтік шараның 2 күнде көші-қон саласындағы заңнаманы бұзудың 206 фактісі анықталған. 127 шетелдікке қатысты әкімшілік шара қолданылды. Көші-қон заңнамасын бұзған үшін сот шешімімен 6 шетел азаматы ел аумағынан шығарылды. Сондай-ақ республика заңнамасын бұза отырып шетелдік жұмыс күші мен еңбек иммигранттарын тартқан 75 Қазақстан азаматы мен заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Құрылыс нысандарында жеке басын куәландыратын құжатсыз заңсыз қызметпен айналысқан өзбекстан 24 азамат анықталды. Олардың барлығы арнайы орынға орналастырылған. Түркістан облысы тұрғынының көлігінен құстардың ұшасы табылды. Браконьерлік және табиғатты қорғау заңнамасы саласындағы өзге де бұзушылықтардың жолын кесу бойынша жедел алдын алу шаралары аясында Арыс аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жабайы жануарларды заңсыз аулаудың тағы бір фактісін анықтады. Борланың шығыс беткейінде полиция Toyota Land Cruiser Prado көлігін тоқтатты. Көлікте жүргізушіден басқа тағы 2 жолаушы болған. Олардың бірі Шымкент қаласының тұрғыны, ал қалған екеуі Шардара ауданының тұрғыны болып шықты. Полицейлер көліктің салонын тексеру барысында тұрғындарға тиесілі 3 аңшы мылтығы мен патрондар тәркіледі. Жолаушылардың бірінен заңсыз атылған қырғауыл мен Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енген қарабауыр бұлдырыққа ұқсас 3 құс табылды. Көлік айып тұрағына қойылды. Аталған факті заңсыз аңшылық бабы бойынша тіркелді. Сараптама тағайындалған. Қазіргі уақытта браконьерлік фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкенттегі шомылдыру рәсімі жазатайым оқиғасыз өтті. Қаңтардың 18-ден 19-ына қараған түні православ тұрғындар басты мерекелердің бірі шомылдыру рәсімін жасады. Суға түсуге дәстүр бойынша қала тұрғындары мен қала қонақтары Қошқар ата бұлағын таңдаған. Ничего нормально. Каждый год купаюсь. Сколько лет вам, бабуль? 8 февраля вот будет. Сколько купалась, у меня дочка вот 17 лет, она со мной с 14 лет купается. Мне раз не болела. Өзен бойында дәрігерлер, полиция және құтқарушылар кезекшілікте болды. Шымкент қаласының департаментінің жедел құтқару жасағы, апаттар медициналық орталығы сонымен қатар
нау құзырлы мекемелерімен, нақтырақ айтқанда полиция департаментімен және жедел жәрдемді қызметкерлерімен қала тұрғындарының осы суға түсу рәсімінде толыққанды қауіпсіздігі қамтамасыз етілген. Успели везде почистить, до сих пор все силы бросили, чтобы было людям комфортно на этот праздник. Шымкентте 500-ге жуық адам өзенге келіп шомылу рәсіміне қатысты қала тұрғындары құтқарушылар тәртіпті сақтағанын айтады.